Все у нас произошло внезапно. Я вот обедала, сидела, а мне позвонили, что мне доставка есть. Сейчас посмотрим, как открывается. Сейчас какой-то ашкан бір ждет, я. Ар жағында пышақпен кесу керек шығар. Ана Жоқ, мынадан бүйтіп шығарып алу керек бұны. Мына ашылады ғой. Мына. Сторисқа саламыз. Ё-моё. Что түсірші? Кнопочка моя серебряная. Где написано? Алмагүл Кылышбаева написано. Алмагүл Кылышбаева for passing 100... Как это? 100 subscribes. Құттықтаймыз! Құттықтаймыз!